Мың жаман тұрмайды қара пұлға, бір жақсы болады елге тұлға. Жақсысы болса қостай бер, жаманы болса тастай бер. Жақсының жолы жарық күн, жаманның жолы көмескі. Жақсылыққа жамандықты әр кісі қылар, жамандыққа жақсылықты ер кісі қылар. Жаманның жақсысы өлсе, адам бармайды, жақсының жаманы өлсе, бармаған адам қалмайды. Жаманмен ерегескенше, жақсымен кеңес. Жақсыдан жаман туса, емі табылмас, жаманнан жақсы туса, теңі табылмас. Екі жақсы қосылса, қыл өтпейді арадан, екі жаман қосылса, қол кетпейді жағадан. Жаман адам кетсе, дүние кеніп қалғандай болады, жақсы адам кетсе, дүние кеміп қалғандай болады. Жақсы жігіт досының жайын ойлайды, жаман жігіт басының қамын ойлайды. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын, жаманның жамандығын айт, құты қашсын. Жақсымен жүрсең, жақсымен жақсы боларсың, жаманмен жүрсең, жын ұрып бақсы боларсың. Жақсыдан жаман туады, бір аяқ асқа алғысыз, жаманнан жақсы туады, адам айтса нанғысыз. Жақсылыққа жақсылық әр кісінің ісідір, жамандыққа жақсылық ер кісінің ісідір. Жақсының басына іс түссе, ашынар да ашылар, жаманның басына іс түссе, бір тулар да басылар. Басыңа іс түссе, жақсы көмек етеді, жаман күліп өтеді. Жақсымен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа, жаманмен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа. Жақсыға қылған жақсылық өміріңде тозбайды, жаманға қылған жақсылық бір күнгідей болмайды. Жақсының шапағаты тиер тар жерде, жаманның кесапаты тиер әр жерде. Жақсы жерде жатсаң, жақсы-жақсы түс көресің, жаман жерде жатсаң, жаман-жаман түс көресің. Жақсы керісіп отырып келіседі, жаман келісіп отырып керіседі. Жамандықты көп қуған бір пәлеге жолығар, жақсылықты көп қуған бақ дәулетке молығар. Жамандық көрген жеріңнен еңбекте де қаш, жақсылық көрген жеріңе еңбекте де жет. Жақсы жігіт ақылына жендіріп іс қылар, жаман жігіт оңай істі күш қылар. Жақсы жүрген жерін мақтап жүрер, жаман жүрген жерін даттап жүрер. Қара мықтың дәні болғанша, бидайдың сабаны бол. Жаман елдің жақсысы болғанша, жақсы елдің жаманы бол. Жақсыдан жаман туса сөкет, жаманнан жақсы туса ғажап. 30 күн оразаның бір айты бар, әр қылған жақсылықтың бір қайтуы бар. Жаманды жаман дей берме, жасып кетер, жақсыны жақсы дей берме, тасып кетер. Жақсылық ұзақ тұрмайды, жамандық әр кез тозбайды. Дүние ұшып кеткен құс, жақсылық көрген түс. Жақсылықтың жақсылығы, жақсылығың тимеген кісінің жақсылығы. Ақымақтың ақылы көзінде. Ақымақтың ала-құласы болмайды. Ақымаққа арнап заң жазылмас. Ақымақ атқа мінсе, атасын танымас. Ақымақ атқа мінсе, атасын басып кете жаздайды. Ақымақ бұзуға бар да, түзеуге жоқ. Ақымақтың айтқаны келмейді, сандырағы келеді. Ақымақ жауынды күні суға түсер. Ақымаққа жылтырағанның бәрі алтын. Ақымақпен астаспа, ақылдымен қастаспа. Ақылсыз қайрат азап. Ақымақ ойбай салар, ақылды ойға қалар. Ақымақ бастан ақыл шықпайды, ақыл шықса да мақұл шықпайды. Ақымақтық аңқаулықпен дос, жаңғалақтық жалқаулықпен дос. Ақымақ алғыс алмайды, алғыс алмаған алысқа бармайды. Ақымақ ішкен жегенін айтады, ақылды көрген білгенін айтады. Ақымақ артын ойламас, аласа суға бойламас. Ақымақ атқа мінсе, өзін төре санар. Ақымақты алдыңа түсірме. Ақымаққа айтқан сөз ағып жатқан сумен тең, ақылдыға айтқан сөз қолға ұстаған тумен тең. Арыстан асқынса айға шабар, ақымақ асқынса анасын сабар. Арықтың сорпасында дәм болмайды, ақымақтың сөзінде мән болмайды. Ақымақтың айты 6 күн. Ақылсыз жігіт ауыздықсыз ат. Ақылы аздың азабы көп. Ақылсыз қайрат бас жарар. Ақылы жоқтың арманы жоқ. Ақылы жоқ адамға адырайған көз бітеді, даусы жоқ ауызға сылдыраған сөз бітеді. Баста ми болмаса, екі аяққа күш түседі. Бас мүлгісе, аяқ сүрінеді. Ашулы баста ақыл жоқ. Дүние ақылдыға жарық, ақылсызға тамұқ. Жетесізге айтқан сөз желмен бірге кетеді. Санасызға сан айтсаң да, опасы жоқ. Ессізге ерік берсең, еңіретеді. Есуастан ел сұрама, есерсоқтан жөн сұрама. Ісі ерсінің түсі ерсі. Есеңгірегеннің есі болмас, міңгірлегеннің миы болмас. Шақшадай басы шарадай. Өзі қанбақ болсын, онда қандай салмақ болсын? Әпер бақан ұр кеуде, ақылы жоқ құр кеуде. Аңқау бөрі қой үркітеді, ақылсыз адам ел үркітеді. Түбі тесік қазанға қанша құйсаң да толмайды. Ақылы жоқ адамға қанша айтсаң да қонбайды. Ақылсыз бас аяққа тыным бермейді. Сәурік айғыр саяққа тыным бермейді. Баста ақыл болмаса, көз бөстектің жыртығы. Қалмақтың қапысы жоқ, киетін басты айт. Жетесізге сөз өтпейді. Өзің диуанасың, кімге пір боласың? Арсыз бен санасыз күлкішіл. Айтпасаң білмейді, ашпасаң көрмейді. Уһ десең ұшып кетеді, өпсең ұмытып кетеді. Ымға түсінбеген дымға түсінбейді. Шақпақ шақпаққа от берген ақымақ. Алтыннан қымбат сөз айтсаң, ақымақ құлақ аспайды. Әсіре қызыл тез оңар. Дөңгелектің шегі жоқ, кеңкелестің тегі жоқ. Аузы дәм білмегеннің мұрыны иіс білмес. Ақымақ бас аяқтың соры. Досың аз, дұшпаның көп болса, жер боларсың. Ақылың аз, ашуың көп болса, қор боларсың. Бидайдың басын көтергені дәні жоқтығы, жігіттің кеудесін көтергені ақылы жоқтығы. Бір қайнауы ішінде. Ақымақты үйрету, өліні тірілту. Ақымақтың алды-арты болмайды. Ақымақ астан жеріп, аштан өледі. Ақылды бақырды да бағалайды, ақымақ алтынды да қаралайды. Тентектің мақұлын бақ, ақымақтың ақырын бақ. Тентектің тобасы болмас, ақымақтың обасы болмас. Дүние ақылдыға жарық, ақымаққа тамұқ. Сымбатына сын жоқ, ішкі сарайында дым жоқ. Ақымақтың ақылы түстен кейін енеді. Өлерменнің өзі жаман, ақымақтың сөзі жаман. Ақылы алқымынан аспаған. Ақылы аузында, көзі төбесінде. Ақымақ есек қырғанды шолпан, кез құйрықты лашын дейді. Есті елін табар, ессіз жаттың отын жағар. Ақымақта дос, итте бажа жоқ. Жарым адам, жарым молда, жарым мұсылман қиянатшыл. Парықсызға бәрібір, мейлі қамқа, мейлі бөз. Ақылсыздың сүйгені жаман, ақымақтың түйгені жаман. Бас десе, құлақ дейді. Ақпақ құлаққа айтсаң ағып кетеді, құйма құлаққа айтсаң құйып алады. Көзсіз көбелек, екі дүние бір қадам.